Сәлем достар, сіздермен бірге мен Миртока достар. Бұл менде ауылдық келіннің, қалалық дегендей, қалалық келіннің 4-ші сериясы және бұл соңғы сериясы. Вот. Бастамай жатып тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Ендеше біз бастаймыз. Так, стройн. Так. Так, кеттім. Кино алайын. О, бүгін біздің кететін күніміз ғой. Мә, енді не істейміз? Мәулен, Мәулен, тұршы. Не болды? Тұршы деймін. Не болып қалды, айта бер. Біз бүгін кететін күніміз ғой. А, иә, есімнен шығып кетіпті ғой. Қазір сіз апаларға шай құйды, түстен кейін шығамыз. Жарай ма, автобуспен или самолетпен? Самолетпен барайықшы, ол алыс жақ қой. Жарайды, билет алып қояйық онда. Жарайды. Жарайды, мен кішкене ұйықтап алайын. Онда мен қазір тез киініп алайын. Не? Так, болды. Так, кеттім. Так, мен жұмыртқа пісіріп тастайын, тез шай қайнады. Мінекей болды. Енді мына қоя салайын. Так, все, күтейік енді пісқанын. Все, болды. Так, бүгін абысыным келмейтін шығар. Жарайды. Так, апа, жүріңіздер. Ойбай, таң атып қапты ғой, қой, құрсын тұрайық. Өй, шал тұр. Иә, қазір, қазір. Өй, тұр деймін саған. Бүгін. Өй, бүгін келіндер кетеді. Не, кім кетеді дейсің? Келіндер кетеді бүгін. А, ойбай, тұрайын тез-тез. Келіндер кете ме екен? Жүр, келін шақырып жатыр тамаққа. Келіңіздер, отырыңыздар. Бүгін абысыным келе ма, апа? А, бүгін абысыным келмейді айтпақты ол. Бала үй болып қалды ғой. Жарайды, қазір Мәулен келсін. Так, мен келдім. Ау, иә. Қазір шайын құйып берейін саған. Ата мәнсіз. Ой, рахмет айналайын келін. Қазір апа сізге құйып берем. Апа, білесіз ба, біз бүгін кетеміз. Иә, қарақтарым білем ғой, жолдарым болсын. Немен кетесіңдер? Сол самолетпен. Иә, апа, самолетке заказ беріп қойып едік, сонымен кететін болдық біз. Иә, тағы да кеп тұрамыз ғой. Иә, айналайын қарағым. Так, жеп отырыңыздар, ас болсын. Ой, рахмет айналайын. Так. Сіздерге күнде кеп тұрамыз, иә? Ай сайын, жаз болса, қыс болмаса. Иә, айналайын, кеп тұрыңдар. Ой, құрсын қазір біз сен-сен киініп алайық, иә? Жүр, кеттік тез-тез, не етеміз? Киіміміз жинайық. Аха. Не болып қалды, Сабина? Мен кеткім келмей тұр. Үй, жыныстың ба уже? Самолет уақыты болды, тез-тез жинал. Жарайды. Бірақ келеміз ғой, иә, тағы да? Иә, иә, обязательно келеміз. Онда мен тек жиналайын. Мына орамалды да алып кетейін. Өзіммен бірге бауыр басып қалдым. Үй, киініп алсай? А, ой, қазір. Все, болды. Так, жүр кеттік. Тоқта, мен косметикамды алып алайын. Заттарымды. Так, міне. Блин, бөлме бос қалатын болды ғой. Эх. Тоқта, мен қазір киініп алайын тез-тез. Енді бос қалмағанда. Тағы бір абысындарымыз келетін шығар. Может быть, келетін шығар. Бағила әпкеме қатты бауыр басқанмын. Мен болып кеттім. Жүр, әкел сөмкеңді. Жүр. Кеттік, шығайық. Ой, сіздер уже дайынсыздар ма? Иә, қарағым, біз дайынбыз. Билеттерің қайда? А, оны қазір ана жақтан аламыз біз. Паспорттардың бәрі түгел ма? Иә, түгел. Жарайды, қарақтарым, жолдарың болсын, иә? Иә, апа, сау болыңыз. Қимай тұрмын сендерді. Ой, апа, мен де қимай тұрмын. Сау болыңыздар. Жарайды, қарақтарым, күнде кеп тұра қойыңдар, иә? Иә, апа, кеп тұрамыз. Жарайды, сау болыңыздар. Сау болыңыз, апа. Мінекей паспортымыз. Қоя беріңіздер. Мінекей билетіміз. Қазір билеттеріңізді беремін, мәніз. Болды, мен істей саламын. Жарайды, сау болыңыз. Аха, сәттілік. Кеттік, кішкене отыра тұрайық, күтейік немізді. Мә, мен шөлдеп тұрмын ше. Қазір саған бірдеңе алып келіп беремін. Жарайды. Такс. Мә. Қазір. Рахмет. Жарайды, ішіп алайық. Все. Рахмет. А, болды, жүріп біздің уақыт болып. Қазір билетімді алып алайын. Кеттік. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Мінекей билетіміз. Аха, өте беріңіздер. О, наконец-то келдік қой. Түш, мына жаққа отырайық. Жарайды. Тоқта, сөмкемізді қояйық қазір. Мінекей. Все. Такс. Ал, ханымдар мен мырзалар, не аласыздар? Маған бір бургер и потом бір сок. Маған да бір бургер и потом бір сок. Такс, қазір. Мінекей. Аха, рахмет. Мінекей бургеріміз. Ой, рахмет. Жүреді. Қазір біз жүреміз. О. Такс. Ішіп алайын. Все, болды. Так. О, біз кеп қойыптық. Жүр, кеттік. Қазір тоқта, мен мынаны алып алайын. Жүр, кеттік. Сөмкемді жоқ, өзім істей саламын. О, міне үйімізге де келдік. Все, достар, біздің осымен қалалық келін сериясы бітті. Келесі қандай серия шығарайын, коммент жазып кетіңіздер. Обязательно оқимын. Вот, достар. Всем пока.